Исәнмесез, турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре студиядә Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Сөт бәяләре Дмитрий Медведевка мөрәҗәгать һәм яшел зонага машина куйган өчен штрафлар. Дәүләт советында бүген тагын нинди мәсьәләләрне карадылар? Гүзәл Әлимова белә. Салават күперендә үй туе. Фатир ачкычларын алучылар нинди хисләр белән яна? Салават күперендән Айза Шаймардана. 14 яшьтән айрым яшәргә рөхсәт итәрләрме? 14 яшьтә ул нәрсә ул бала бит әле. 16-да да бала әле ул. Дәүләт думасына кертелгән закон проекты нәрсәне күздә тота фикерләрне Гөлнар Сәйфетдинова барлады. 30 елдан соң тормышка ашкан хыял. Кисәгә ипи шикәр тутырып, шуатларга атланып, көтү-көтү фатир үстегендә. Арча районыннан Руслан Сүндинов. Сүт бәйләре қобат күн қодағында проблемін қалитуге Татарстан депутатлары қошылды. Бүгін олар Россия хүкімет рейсі Дмитрий Медведев қамыражағайт қобыл еттілер. Бұ документ ұзған атнада премьерға Рестамин ханы жеткірген мәселеге үстеме. Дәулет советінің бұйыл бірінші сессиясында машинаны яшыл зонуға қойған үшін штрафны орттырдылар. Автомобиллеріні қоя қойарға тәқдим етелер. Сессияда көтерілген бұ һәм башқа мәселелер турында Гүзәл Әлимова. Менә ул Россия хөкүмәте рәисе Дмитрий Медведевка Татарстан депутатлары тарафыннан юлланачак мөрәҗәгатьнең текст варианты 2 биттән тора. Анда Татарстан илнең сөт продукцияларының 8%-тан артыгын җитештерүе һәм инде бәяләр төшү шактый борчу тудыру хакында әйтелә. Татарстан депутатлары Дмитрий Медведевтан сөт базарында бәяләрне тотрыкландыру өчен чаралар күрүне сорый. Депутатлар сөт базарындағы сифат мәселесіне иғтибар ете, башқаша сурағат продукциядан қытылып болмаяшақ диялар. Это надо побывать на той ферме, где это делается. Я, например, побывал на ферме в Америке и видел, как это молоко производится. Это не молоко, а сурогат, хотя его дают настоящий коров. Проблема мыннан ай ярым элек кискенләште. Шул вакыт ішінде сетіні сатып, олу бейелері урташа 5-6 сумға тышты. Ол хызмәтшенәрі хәм зур жетіштірушілер ішінде бұ шик алға табада шулай дәвам етсе, мал туар осырауның мәғнәсі қолмаяшақ. Мұны депутатлар да аңлай. Крестьяне же тоже не глупые люди. Видят, что не покупают, не реализуются. И потихонечку под нож пускают скот. Это очень страшное явление. Шиттен кертеле торган сөт продукциясына шул исәптән кыры сөткә дә алар квота тәкъдим итә. Сөт безгә керә торган инде менә квоталарын карарга кирәк. Алар бит инде основной керә торган җирләр шулай. Аларның беренчедән Казахстанга, Кыргызстанга дип керәләр дә һәм үзебездә бушатылар. Нәтиҗәдә Россия хөкүмәте рәисенә юлланачак мөрәҗәгатьне бер тавыштан диярлек кабул иттеләр. Депутатлар арасында иң күп бәхәс уяткан тагын бер проблема машиналарын яшел зоналарга куючылар белән нишләргә. Административ хокук бозулар кодексына һәм дәүләт вәкаләтләрен бирү хакындагы законга үзгәреш тәкъдим итәләр. Элек бар, элек иште 6 статья бар, но ул статьяны дөрешләмәгез дип безнең суд туктатты. Сез менә монда язылмаган, сез дөрес кешеләрне дөрес штраф әйтәлмиз дип бетерде ул статьяны суд. Хәзер штраф физик затларга 3500 сумга кадәр җитәчәк, юридик затларга 50000 сумнан башлана. Депутатларның кайберләре моңа каршы. Если она вот театральная, а если она конторская, вот театральная, то вы со своей казны будете платить. А как же я могу отвечать за водителя, если он... Вот это же ваша проблема же. Вы хозяин этой машины? Башта бәлки кисәтергә генә кирәктер дигән фикер дә яңгырады. К сожалению, сегодня возможности у нас у граждан ставить свои машины нет, и они вынуждены, наверное, на зеленую зону ставить. Шул вакытта Казандагы муниципаль парковкаларда 10% кына урыннардан файдаланалар диләр. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин законга үзгәреш керткәнче тагын бер тәкъдим белән чыкты. Парковкалар программасын эшләргә кирәк. Моны хөкүмәткә йөклиләр. Этот закон надо принимать, чтобы нашу ментальность уже менять. В июне месяце чемпионат мира будет. Если мы немножко не приведем хотя бы в порядок, частично, хаосообразную, так сказать, парковку машин во дворах, на зеленых площадках, на детских площадках сейчас паркуют безнаказанно, мы этот порядок к июню месяцу точно не сделаем. Законга үзгәрешләр кертүне бүген эш укылышта да кабул иттеләр. Хәзер ул президентка имзага юллана. Ә менә шәһәр башлыкларын сайлау турындагы закон проектын депутатлар бүген кире какты. Комиссия җитәкчесе әйтүенчә, проект авторлары шандырлык дәлил китерә алмады. Фәрит Мөхәммәтшин белдерүенчә, кайчанда булса ил моңа кире кайтырга мөмкин. Ә аңарча җирле үз идарә мандатларын финанс яктан тәэмин итү мәсьәләсен хәл итәргә кирәк. Гүзәл Әлимова, Андрей Сентальцев, Яңа Асыр каналы.
Сүт мәсәләсен Сочидағы форумда Рәстәм Миңнеханов бүтін илгә яңғыратты. Форум тәмам. Бүгін Қазанда аның эшлекле нәтиҗәләрен барладылар. Дөньяда билгеле сәүдәшелтәре Татарстанда 2020 елға хәдәр тағын 150 кибет ашырға ойлый. Башқа өмітлі проектларда бар. Республикадан форумда 70 кішілік делегация қатнашты. Татарстанға қойдан нинди инвестициялар келешек? Ләйсән Сабирова қызықсында. Ике кенге Сочи Россиянең инвестицияләр җәлеп итү үзәгенә әйләнде. Татарстанлылар гына форум кырларында 84 очрашу уздырып, 15 килешү имзалады. Төбәк җитәкчеләре дә, чит ил вәкилләре дә булды ул көннәрдә Татарстан стендында. Метро планирует открыть... Метро Кашинкери 2020 елға қадар үйяндағы форматта 150 озық-түлік кебеті ошашек. Шулай оқ Россияда шәһәр форматындағы бірінші кебет ошарға олилар. Патрис Лумум урамындағы жер участогы белгіленген инде. Компания ресторанар үшін білгішлер әзірге башларға да есепли. Иң зур инвестиция проектлары форумда Кубань һәм Ростовка эләкте. Татарстан белән төзелгән килешүләрнең суммасы коммерция сыры булып кала. Иң әһәмиятле мәсьәлә сөт бәясе буенча алга китеш булырмы дигән сорауга җавап алу. Рөстәм Миңнеханов аны Дмитрий Медведевка юллады. Просьба наша услышана была. Безнең мөрәҗәгатьне ишеттеләр. Дмитрий Медведев вице-премьер Анатолий Дворкович алдына мәсьәләне хәл итү өчен чаралар әзерләү бурычын куйды. Татарстан хәл итү юлларын тәкъдим итәргә әзер. Форумда күпчелек сөйләшүләр төбәкләрдә бизнес үсеше, үрнәк тәҗрибә, идарә итү системасын камилләштерүгә багышланган. Татарстан у нас, надо сказать, практически на всех секторах. Хар шарада Татарстанның уңай тәҗрибәсе билгеләп үтелде. Әйтик, эшмәкәрләрне укыту буенча бизнес-класс проектын район җитәкчеләренә укытуны үрнәк итеп куйдылар. Алабуга махсус икътисади зонасының менеджерлар әзерләү буенча корпоратив университеты эше өчен Татарстанга Россия хөкүмәте рәхмәт хатын тапшырдылар. Форумда саллы меморандумнар имзаланды. Өстенлекле икътисади территориялар, моно шәһәрләрдә яңа инфраструктура, югары технологиялар кулланып җитештерү, эшмәкәрләргә яңа форма финанс ярдәм. Алдагы 2 елда моно шәһәрләрдә яшьләрнең мәшгульлеген оештыру мәсьәләсе дә карала. Речь идет о наполнении, о контенте, который будет внутри. Сүз яшьләр үзәкләрен ремонтлау турында бармый. Беренче чиратта аларда шөгыльләнү төрле чаралар уздыру максат. Район җитәкчеләренә шундый мөрәҗәгать килә. Яшьләргә актив тормыш алып бару өчен мөмкинлек юк. Май айында Санкт-Петербургда узачак икътисади форумда үрнәк 20 моно шәһәр тәкъдим ителәчәк. Татарстаннан анда чаллының керү ихтимал. Ләйсән Сабирова, Александр Лабанов, Яңа Сыр каналы. Россельхозбанк Татарстанның яңа проектларына финанс ярдәм күрсәтергә әзер. Хезмәттәшлек турында бүген Казан Кремлендә Рөстәм Миңнеханов һәм банк идарәсе рәисе Дмитрий Патрушев сөйләште. Банкның 27 районда бүлекчәләре эшли, быел өстәмәләрен ашарга планлаштыралар. Хезмәттәшлек нигезе авыл хуҗалыгы тармагында бара. Быел язгы кыр эшләренә 7 миллиард сумнан артык ташламалы кредит бирергә исәплиләр. Узган ел 1 миллиард 700 миллион сумлык инвестиция кредитлары бүленгән. Дмитрий Патрушев банкның Татарстандагы кеше һәм урта бизнес белән эшләргә әзерлеген белдерде. Үз эшен җәелдергә теләгән фермерлар Татарстанда күп, шуларның берсе Орша районының Түбән Мәтәскә авылыннан. Равил Гайнетдинов 30 елдан соң балачак хыялын тормышка ашыра. Яшь үсмер чагында ук ул ат үрчетергә теләй, тик моңа үзенең спорт карьерасын тәмамлагач кына ирешә. Фермер атлардан табыш алу бурычын куймый, әмма баш санын арттырырга теләй. Үз эшен спорттан да ким яратмаган шәхес белән Руслан Хөсендинов очрашты. Равил Гайнетдиновның һәр иртәсе атлар улагына пишән салудан башлана. Фермага ул көн саен иртәнге 5-тә килә. Майор исемле, чиста совет тыкымлы авригат инде. Фермерның эше бер аттан башланып китә, хәзер хуҗалыкта аларның саны 20-гә җиткән. Совет тыкымлы атлар салкыннарга бирешмәүчән, шуңа да кыш буе биредә атлар кардыда яшәй. Равил Гайнетдинов хатыны белән 5 кыз үстерә, шуңа да гаиләдә башка иратлар булмагач, төп эшне Равил абының үзенә башкарырга, атларны ашатырга да, асларын чистартырга да туры килә. Ел әйләнәсе ул яраткан хезмәтендә татар халкының милли бәйрәме Сабан туена төшергә генә җай табандый, ләкин анда да ат чабышларын бөтенләй карый алмый. Чабыш атларын җәлим чаптырга, карасам күздән яш килә башлый, шуңа күрә чабыш атлары белән шөгыльләнгәнем юк. Ана шу авыр егетләрен үрчитәм. Кичкенәдән хыялым шундый ими. Авыр җигәтләр үрчетергә. Равил абый 21 ел татарча көрәш буенча ярышларда катнаша, үз гомерендә 57 тапкыр батыр кала, бер көнгә 3-әр тәкә белән бүләкләнгән вакытларда булган. Равил абый инде яшьли көрәш белән шөгыльләнгән кеше, теге бик озак еллар райондан тоткан кеше, абсолют батырлар калган. Спорт карьерасын тәмамлагач, балача хыялын тормышка ашыра, атлар үрчетә башлый. Арша районында хәзер шәхси хуҗалыкларда гына да 450 баш ат исәпләнә. Атта йөрергә өлкәннәр еш килә, ә яшьләр бик сүлпәнди фермер. Бабайлар килә, ат исе иснәргә. Ат яратып яшьчәкләрен искә төшереп китәләр. Килә инде кеше үзе. Ну, атка атланып йөрергә дип, менә бөтен йерләр, бөтен збройлар бар. Фермер киләчәктә атлар санын арттырырга хыяллана. Арча районыннан Руслан Хөсендинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.
Қазаның Салават көпірінде яшаушыларының соны бүгін 4000-ге орымуға жетті. Шоғыштырып қорасаң, бұл бір район өзәгі холқы білен тең. Бүгін мұнда 18 қотлы, 255 фатырлы ертіні топшырдылар. Қазір микрорайондағы 17 ертта кішілер еші башлады деген сөз. Фатыр ашқышыларының шатлығын Ойзат Шаймардан фта бүлішті. Күш алдық, Аллаға шүкір. Қай күшеміз? Балалар насипті күптің жүйінші қотында. Ергіз білен Лейсен шыннан да күптің жүйінші қотында. 20 елға яқын тұлай тұрақта ешіп, 2 бала тәрбиелеу жеңіл болмай. Яңа фатыр берілі білен демографияны яқшыртырға да өлі құжасы. Шешсін планируем квартирда, Алла біса. Яздырмамыз, не отдышты. Алу үшін ширатны күру да ертінің не дәрежеде күтілген болуын көрсетті. Үш жыл күттік, нихаят үлкім келіп жетті. 18 қатлы ертін әлі 2015 ел ақырында тапшырға тиеш болалар, әмі уақытында түзігіне төгіл 2016 елда түзіліш береді бүтінлей тоқтай. Өз вазифаларын тиешінше башқармаған КамГС Энергострой шіркетінен ертіні монолит каркас халінде башқа түзуші компания қабыл етіп ала. Татарстан президенті да объектларын әлі ұзған елда тамамлау бұрышын қойды. Біраз сыңарса да Строитель Плюс шіркеті 255 фатирлы ертіні халыққа тапшырды. Бұнда енді шкаф купе қоямыз деп ойлаймыз. Фирая ханым енді фатирын неше жиһазландыру хақында хиялана. Мында ванна, туалет, сантехника әзір. Бөлмелерге абой ябыштырылған. Бүгін көшінде яша. Бек кіші зор мында. Һәрбір кішінің өзінің бөлмесі, балаларының бөлмелері бар. Өзі біздің жұртқа бөлмесі бар. Зор зал. Ерақлық. Бірде қымашауламай. Школы міне біздің қызымыз бұйыл бірінші класқа бара. Школы еңеші дегіне, садик тоже еңеші дегіне бізге бек ұшады. Фактически бұл 17-ші үйірт. Салават көпірінің бірінші очередінде тағын олда күтіп екінші ұртынаға 18-ші ұртының дом 12-4 Салават көпірінің театр кварталынан да. Салават көпірі тұракомплексінің бірінші ұртындағы 4 ұрт енді март азағында әзір болыр деп күтілі. Әйел ақырында 8 хам 9-ші кварталда 10 объектіні түзі бітіргі ойлайлары. Демек, біз әлі микрорайонға біргіне келмей ешекпіз. Ойзат Шаймарданов, Ринат Сафин, Яңағы Сыр каналы. Терезеде жилету клапанлары қойылмаған, еуіну бөлмесінде хауа еру еуін торайтқанлар. Шаладағы қойбір ертларының фатырларында көгерік барлыққа келінің сәбәплерін ошықлайлар. Узған атнада Мәлекке Сарыяға микрорайонындағы ертінің үстегі қотында ешеушілерінің проблемасы турында біз сюжет көрсеткен едік. Бүгін аларға тізіліш хамидәрі компаниялар вәкілдері келді. Бірсінде хужалар терезелерін алмаштырған, һәм аэроблокларын алған осылмалы түшемнің де дұрыс қойылмауы ошықлана. Қазір фатырда хауа еру үшін реттеу үшін терезеге клапанлар түшемге мақсус решеткелер қоярға керек. Март башында мақсус комиссия яңадан келіп башқарылған ішлеріні қорайды. 14 яшы тулған етім яш өсмірлерге апекунлардан ойырым яшарға рұқсат етерге мүмкіндер. Дәулет думысында шул хақтағы закон проект қабыл етілді. Бұ фикріні көтеріп шығушылар қатын-қыз депутатлар яш шеклерін кеміту яш өсмірге ұқу ертін сойлағанда істінлік болашақ дейлер. Әмә жәмәғатшілікте бұ фикірге қората мүнәсәбәт түрлі. Біреулер маңа юл қоярға ярамай десе, екіншілері ескерме керек деп санайым. Оларын Гүлнәс Айфединова тыңлады. Қазір апекун тәрбиесінде болған бала 16 яшы тулғанша оның енашасында яшарға мәжбүр. Ғайланың яш өсмірні өзіңгіне шығарып жіберуге хақы жоқ. Нәтижеде бала оқырға кіруге тілегі болған білім учреждениесін түгіл, ә енашадағысын сойларға мәжбүр. Закон проектін кіртілуге тіп себеп етіп, нақ шушы шырақларына мисал етіп кетірелер. Бұл шырақта баланың сәләтті, оның нинди хүнер аларға тілеуі есепке алынмайдылар. Закон проектін кірткен бірден Россия депутатлары бұл проблемына еш шеклеулерін кеметіп шешмекші. Ты ребенок сирата, например. Сен етім бала, әлмәтті яшисің де Қазанға, хәрби училищеға кіруге тілейсің, ләкин сен мұны іштей алмайсың. Пекунда сенің білән бірге көшінсе ғана, яки әлмәтті яшап қалырға тиеш боласың. Бұл сұрау білән депутатларға соңғы уақытта мұражағаттар көп болды. Закон проектін болдыруға алар тәргіш берді де. Республикадағы көпбалалы ғойлелер ұйышмасы рейсі өзі үш бала отасы боларақ Артем Кузнецов бұл инициативіні қопламай. Етімлік ошысын тотыған өсімір керісінше ғойледе ұзағырақ болырға тиеш деп санай. 14 яшты әлі бола бейт, қызлар да, малайлар да мүстәқил тұрмышқа әзір түгел, олар нешек яшар, кімдір ішлі башларға тілер, олар үшке де орнаша алмай. Бұл қорар білән келешмейм, ғойледен нығы ғашқына кетірге тейшілер. 14 яшты әлі нәрсе ол бала бейт әлі, 16-да да бала әлі бұл. 18-да енді полемене, наверно. Мені ұзнакомық просто. Танышларым апекон еді, аларан армияға қадар үйден жібәрәсілері келмәді, хәм дұрыс үшләділер дейбі өлім. 14 яш бегерті әлі, 16 яш тәнсіңда ұқырға үлгірәлер. Етім бала хәм өз әтиянесі яңында яшаушы балалар ойырылып тұра, олар бірік үшірақны түрліше қабыл етерге мәмкен. Шынки етімлерінің көңілі яралыды, онды яш өсмірлер білен үшіләген психолог Фәния Ахмәтжанова. Шуңада ирік беру мәселесінде бүтін баланы бір қолып қасалырға ярамай деп санай. В отдельных случаях наверняка это возможно.
невозможно. Айрым бір ұшырақларда ескермелер болырға мүмкін білгілі. Ижат ерген шиклемесі үшін. Лекен бұ жидді мәселе. Апекуннан жауаптылығына алып, еш өсмірні 14 ештен үзіңгіне қалдыруының нәтижелері ойаныш болырға мүмкін. Ундурт яштан айрым ешерге жіберу үшін жидді сәбәплер болырға тейш деп саным. Бала мұна әзір түгіл. Техникумда оқушылар да шынбей алыны күтіп тұрабет. Ойласына қойтыр үшін. Здесь разные могут быть ситуации. Действительно, если, например... Мұнда түрлі шырақлар болырға мүмкін. Әгер 14 яште 9-шы сыныфын тамамлап бала оқу йұртына кіре, тулай тұрақта яши башлы екен, ол енді оқыту учреждениесі опекунлығында деген сөз. Әбітені шырақта маңа юл қойарға ярамай. Татарстанда етім баланы опекунлыққа алған 2500 ғойлы бар. Оларға өзгерішілер күтесі ме? Закон проекты әлі дәулет думасына кіртілдігіне қабыл етілер ме? Білгісіз. Гүлнәр Сейфеддинова, Рәмзи Гарипов, Яңа ғасыр каналы. Татарстанда яңа вице-премьер барлыққа келді. Әлігі вазифаны мұға қадар президент ярдәмшісі бұл бұшыләген Ләйлә Фазлыева башқарашық. Бұғынаның кандидатурысын парламент тарасладылар. Депутатлар премьерінің яңа орынбасарын бір тауыштан дейерлі қоплай, үш кішігіне тауышы берме. Ләйлә Фазлыева социаль тормақында контролет тұташық. Сіз Татарстан хабарлары тапшыруының түп шығарылышын қорайсыз. Алдағы минуттарда. Қарашқы ма, байрақ ма? Мені бұл үш түсмәріні көрсек, біз аны байрақ символлары деп көребіз. Ақсубай прокурорлары Майшауы байрамында районда яндырылған қарашқының күлімек түсі білен қызықсына башлаған. Мәселені Айза Шаймардан фиренді. Қарбилер байыл нинді ювелейларын білгілеп өте. Я хочу сердечно поздравить с наступающим праздником всех военнослужащих, ветеранов. Харбилер Турмаша Турында, Ильдар Сафиоллин. Мұнан 2 ел әлі қабарсыз юалған имам Сүлеймен Зариповны үзілеу бұйынша яңалықлар бар ма? Татар зиратында қабір тошыларын жемірішілер тұтқарланды ма? Татарстан депутатлары бүгін Дәулет Советінде ішкішілер министрі шығышын тыңлады. Узған ел республикада 46 мүн жинаят қылынған, шының 59% ашылған. Республикада дистанцион рәуіште олда ұйылы білен оқшы әшілі ортқан. Оларының ішін ашығу ауыр. Депутатлар Артем Хахоринға сұраулар берді. Сүлеймен қазіретке қоғылышлы үш қазір текшіру комитетінде әвандаларыны ошықладық, тек әлігі дәлелер жетерлік түгілді министр. Бір елда 2 юбилей. Бұл іші крестьян қызыл армиясы барлыққа келгенігі 100 ел. Мұнан тұш республиканың харби комиссариаты да бір ғасырлық юбилейін белгілеп өте. Ел сайын Россия армиясын 7000 татарстанлы тулыландыра. Бұлар хақында бүгін республиканың харби комиссары хабар етті. Харби қызметте болуының ешлер үшін нинді үстінлігі бар? Олдағы репортажда. У меня отец служу. Артем Прытков әтесінің харби қызметті болуын ғарурланып сейлей. Ол өзі Қозан Дәулет энергетика университетінде 3-ші курста оқай. Диплом алып, юғары білімілі болғаш, изгі борышына өтеуден қошып ерірге жиын мемді егет. Армейді қызмет етінің үстінліклі яқларда бар. Потом можно будет устроиться на... Қызмет етіп қойтқаннан соң дәулет структураларында іштерге мүмкін болашақ. Өзіңе қызмет карьерасы құрырға юл ашыла деген сөз. Армияға барудан қорықмайм. Ел сайын Россия харби күшлерін 7000 татарстанлы тулыландыра. Бұл санға контракт бойынша қызмет етушілер әлі кірмеген. Отан алдындағы изгі бұрыштан тыш контракт бойынша қызмет етушілер де елдан ел орта бара. Мәселен, Татарстанды әлігі саны мінге яқын, әтілік білдірушілер оннан да көбірек. Лекін контракт бойынша қызмет етерге олғанда физик яқтанына түгіл, ә психологик яқтанда бік жентікілі әптікшілер тәләпілер өтеде қодғай. Армей сафларында ерегітлергіне түгіл, қатын-қызларда күшлерін сынап қорарға мүмкін. Женщины по законодательству также имеют право поступать на военную службу. Қабыл етілген закон негізінде қатын-қыздар да контракт бойынша қызмет ете ала. Әлбәттә, енді сәлеметтіктері, тиісті білімдері талаптарға тура келсе, һәм армияда қатын-қыздарға керекті іш орындары болған шырақта. Быел отанны сақлаушылар күні тағын бір истелікті тарихи дата белән бәйле. Қызыл армия барлыққа келгенге 100 ел. Бір ғасыр уақыт ішінде юғалтулар да көп болған. Татарстан президенті Рустам Миниханов батырлардың есімін мәңгіләштіру тәкъдим белән шықты. Принято решение президентом республики. Афганистан соғышында Төне Кавказа харби қызметлерін өтегенде халек болғанарының есімлері мәңгіләштіру үшін яңа хайкел қойылашақ. Татарстан президенті тарафынан шындай қарар қабыл етілді. Яңа хайкел келесі елінің 15 февралінде совет ғаскерлерін Афганистан жерлерінен шығарған кінде Қозанның Жиңу паркында ашылар деп көтілі. Илдар Сафиуллин, Марат Саидгараев, Яңа ғасыр каналы. Мәктеп оқушылары партизан һәм ұстабарлар ролінде. Бүгін жеңу волонтерлары қаракатінде қатнашушылар бейік ватан соғышы темысына тарихи квест өтті. Ол 1941 ел поляр орияғы деп атала. Мантық бір-біріне ұшаныш һәм ұстап оларын ішке жегіп, қотлаулы тематик берімнер өтәділер. Дұшман нығытмаларын тобып, харби құрапны қағаздан ясадылар, шақыру сигналары шифрларын оштылар. Харбирін шын тарихи уақиғаларға негізленген. Квест бүтін Россия бойынша өтті. Біздің республикадағына да 6000 жеңу волонтерлары бар. Шараның мақсаты ойын аша тарихны үйрену.
Түскіне деймесің, Ақсубай прокурорлары Майша Бубайрамда районда яндырылған қорашқының көлмек тесіблен қызықсына башлаған. Оның кеймі Татарстан флагына ұқшаған болса, қызыл, оқ, ешіл. Шынлықта ештұрушылар нинди түсілерінің хәм символларыны сойлай, мәселені Ойзар Шаймардан фиренді. Татарстан байрағы түсіндегі көлмек кедірілген қорашқыны Ақсубайда Майша Бубайрамында яндыралар. Асты қызыл, оңяғы ешіл, әсулда оқ түс. Әлігі фото-видео хабар социал шелтәріні шартлатты, кімдір мұны милли хәм дәулеті ғырурлықны кемсі тәдіп саны. Біз Ақсубай хакиметіне шықтық. Мұнда флаг түстерінің мақсус сайланмауын белгілейлер. Олар күлмәкке яз түстерін ола. Это же не злой умысел, это вообще получилось как бы так, автоматически. Бұл нашар ой білен үшленген үш түгіл бұл автомат рәуіште ясалған айбір яшіл түс. Язғы яшілікні аңлата, қызылы қияш қақында селей, ә оқ түс үміт белгісі. Түстер ұқшаш болса да, олар байрақта ғыша орнаштырылмаған. Мен көрі, мәселен, Венгрия флагы, Италия байрағын көрі бұла. Не үшін соң көпшілігіне Татарстан байрағын ұқшатқан? Оңымызда байрағымыздың түсмірлері мені зур харифлер білен ята. Хәмінде әлбәтті мені бұл үш түсмірні көрсек, біз аны байрақ символлары деп көребіз. Сонан көре, мұнда да соны сұлайты баны көргенлер. Орамда бізге ұшыраған кішілерінің фикірлері есе түрлі. Красный, зеленый. Белый еще. Белый, да. Ну, Татарстан. Чтобы лучше привлечь внимание. Мне кажется, не нужно было этого делать. Жинаят кодексы негізінде дәулет байрағын мәсхәрәләушіге бір елға қадар ерігінен шекләу, яки шыл сұраққа мәжбүрі ішләту жазасы берілген. Бұл шырақта қорашқыны дәулет байрағы деп санарға мүмкін мі? Татарстан прокуратурасы мәселен енді текшірген. Бұл дәулет байрағы түгіл түстілергіне тұры келген деп білдірділер бізге. Шылайда прокуратура материалларына ішкі ішлер министрлығына юллаған. Қорашқыны кім құйғанын полиция текшірге тиеш. Байрақ білен бәйлі сәйір қәл көптен түгіл Олимпия ойынларында да болды. Мұнысы енді бүтінләй башқа тәсірлер қалдыра тұрғаны. Ойынларда Россия байрағына бүгілмә деген язу білен жанатушыны көрірге бұлайды. Бұ көпшілікті ісә елма үй қисынгіне ұятты. Айза Шаймарданов, Альбина Миндебаева, Әмір Зәлішов, Яңа ғасыр каналы. Россия президенті сайлауына 25 күн қолды. Республикада 5000 кіші тауышыны тіркелген жерді түгілі башқа орында беру мүмкіндігін сұрап ғариза язған. Біз бүгін қозаналардан сіз президентіні сайларға барыға жиынасыз ма деп сұрадық. Әлбәтті барам. Біз әгерде үйде отырып қалсақ, вазғият өзгермей. Дәулетті де бір нәрсе де өзгермей. Шыма көре, онда мен бармасам да, барсам да, менің үшін бүтінісі хәл етілген деген фикір ол дұрыс түгіл. Хәр нәрсе өзі бізден тұра. Тауыш беруге барам. Барасы кейді, шының үшін дабып қайтам, галочка қоям, менен болсын тауыш, Россия алға барсын. Сайлауға барабыз, 18 марта бұл әбтін, деймі? Сайларға барыға керек деп саным үшін кейінде, қар күші өзінің... Ну, келешегі тұрында ойларға тиешті бөлім. Честно, не пойду сегодня в этом году на выборы. Бұл сайлауларға бармайым, мәғнәсін көрмейм. Сайлауға барабыз, нек бармасқа біз совет кішілері, советский воспитание алған, дисциплинированный, бабайым да бара. Әйеме сайлауларға әлбәтті барам, шынки бұл қайырбір кішінің бұрышы. Сайлауларда қатнашырға. Сайлауға барға жинам әлбәтті, шынки қайырбір кішінің сайлауынан тұра біздің келешек, хам біздің президент кім болу. Президент сайлауына бик шанып барам. Елімізде тынышлық болсын үшін. Күшілі болсын үшін. Жеңуге ілтуі үшін. Бізді мына шулай үйреттілер, шулай болуға тиіспіз. Роботларда футбол ойнай. Робофутбол бойынша чемпионат түбән қамыт ауызды. Өзіншәлікті темір спортшыларының оқушылар өзләрі ясаған олар білен кісі телефон аша айдар әйтәлер. Ең мұхимы қоппаға гол кірту мұңа 10 минут берілі. Әлігі сағатқа үшінде аналықлар еді қысқа уақытылы рекламдан сан, сізіні қауа тұрыштырына мәхлімет кітем. Әмін сізімен сау бұлашам, есен емін ешегіз. Триумф есть высшая награда тому, кто вкус победы знает. ООО «Акташинвестстрой» представляет новый жилой комплекс «Триумф» в советском районе Казани. Широкий выбор планировочных решений. Узнайте больше. 22 66 100.
Транстехсервис дает второй шанс для выбора автомобиля с пробегом. Заменим автомобиль в течение 7 дней после покупки. Гарантируем правильный выбор. Ведь у нас в наличии более 6000 автомобилей с пробегом. Подробности на сайте tts.ru. Уникальная праздничная акция с 15 по 25 февраля. Алмак 01 дешевле на 2000 рублей в аптеках Вита и Вита Экспресс. Алмак 01. Дарите с пользой. Сейчас или дороже. В феврале берите Nissan с выгодой до 450 тысяч рублей. Узнайте подробности в автоцентре «Марка Казань». Звоните 4-5-3-1. Ты еще не знаешь? Стоматология на Восстании 105. Металлокерамика от 2500 рублей. И скидки на лечение 20%. Телефон для записи. 560-99-22. Иномарка за гроши в автоцентре «Марка». Держи! В феврале бери «Датсун» от 360 тысяч рублей. Автоцентр «Марка». 4-5-3-7. «Азино Авто» удвоил выгоды на автомобили «Лада». Только в феврале успейте стать владельцем автомобиля «Лада» с выгодой до 100 980 рублей. «Азино Авто». Минская, 1. Телефон 512-12-12. Выгода на автомобиле ГАЗ до 350 тысяч рублей. Ждем вас в автосалоне АКОС на Адели Кутуи 96. Белка бар нәрсені сатырға жина. Бары тек хәзір шешкі тұн 40 мін сумнан, мутон тұн 9 мін сумнан баштап. Сізнің тұныңыз болашақ. Белка, Татарстан жиде. Гузел Уразова һәм Илдар Хакимов. 6 март Оренбург, 11 Самара, 12 Тольятти, 15 Кузнец, 16 Пенза, 17 Саратов, 31 март Ульян, 1 апрель Қазан. Айдар, Алмаз, Юнусовлар, Игзетлер шоу программасы біле бізді қонақта. Мен сені, алманда күнтен. Сәнсіз құрметлі телевизор қараушылар. Эфир өз үшін қауатырышы білен дауымеді. Қауатырышыны иғынашысы жиылмалы жиқаз жетіштіруші Daniel Meister компаниясы. Өз үлшемегіз бойынша сифатлы хәм орзан шкаф көп әтілейсіз мі? Daniel Meister ұмылышын қаушырыр. Феврал айында 20%-лы тошлама білен зәгаз берерге ұшырығыз. Daniel Meister, Қозан, Бастан, Юрамы 23-ші үрд. Телефон 2-167-166. Әхазір қауатырышы тұрына мәғұрмет. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк-көн шығышта. Бүгілмә баулы Озынақайда өзі үшен бұлтлы хауа. Орды білен қор күтілі, температура 5 градус алқын. Түньяк-көн шығышта Түбенка мақтаны шала бұғады алмашыны үшен бұлтлы хауа. Шулай қорлы, температура 6 градус. Түньяқта Минзелі, Экерже Менделеевскіда бұлтлы хәм қорлы ұлашақ. 6 градус алқын. Түньяк-көн батышта орша, Кукмара балташта шулай қор бұл ықтимал. Температура 8 градус. Күнялқын батышта бұлғар бойш өтірелді қор бұл мәмкен 7 градус алқын. Үзәкті шестай нұрлатық субайда синоптиклар қор бағыда еті. Температура 8 градус. Олда өкінерді біраз ғына суыта, жығыра кенегіз. Хауатырышыны иғынашысы Союз Пром Экспо көргәзмә операторы. Сізіні 2 марттан 4-сіні қатлы өткәрілешек, Екатеринбург Халәл Экспо көргәзмәсіне шоқыры. Халәл индустрия сифатлы озық түрік білен технологиялар турында борлық мәғлімет. Екатеринбург, Куйбышев урамы 44-ші үрд. Башқылабыз Қазанда шулай қор күтілі. Температура 6 градустан 8 градусқа қадар салқан. Күн батыштан орташа тізілікте жер. Атмосфера басыметрі күміш бағанасының 753 мм шкелейді. Оның шағыштырмаш адымылығы 84%. Магнит бұраны күтілі сәлметлігізге иқтибарлы болығыз. Әлігі сағат кәміне шулар, сіздің білен студияда мен Халбин Шықап өйден. Олда күніңіз оңышлы өтсін. Сау болығыз.